Орал қаласын бойлай аққан үш өзеннің жайылмасында орналасқан саяжай тұрғындарына заңгерлік және өзге де бағытта жан-жақты түсіндіру жұмыстарын ширату үшін шаһарда 4 мобильді топ құрылды. Олар көшпелі қабылдау ұйымдастырып жатыр. Мобильді топтар коминтерн, телеорталық, ремзавод және 1-ші, 2-ші, 3-ші саяжай аумағын қамтиды. Құрамында облыстық прокуратура, жергілікті атқарушы орган, төтенше жағдайлар департаменті және полиция қызметкерлері бар. Қабылдау таңертеңгі сағат 9-дан кешкі 8-ге дейін жүргізіледі. 3 күнде мобильді топтың көмегіне 100-ден аса адам жүгінген. Тасқыннан зардап шеккендер өздерін алаңдатқан сауалдарын қойып, құқықтық көмек алған. Тұрғындардың тізімі орталық штабқа жолданған. Материалдық көмек көрсету сұрақтары бойынша болмаса зардап шеккен тұрғындарға қандай көмек көрсетіледі. Бұдан кейін енді тұрғындардың арасында кредит алған тұрғындар бар. Солардың кредиттерін өтелу, тоқтатылу мәселелері бойынша сұрақтар келіп тұруда. Сондай қазіргі таңда осы жайық өзен бойында басып кеткен саяжайлар бар. Солардың үйлеріне осы ЧС, содан кейін жергілікті полиция қызметкерлерімен бірге барып қарап көлуге үй жайларын сондай көмектер көрсетілуде.